Күшті мен әлсізді, жақсы мен жаманды қатар суреттейтін қарасу телехикаясы хабарынасында. Штырман оқиғаға толы жобаның алғашқы бөлімі көрімен назарына сұнылды. Ұзақ жыл үзілістен кейін әкесін тапқан Айдардың алдағы тағдыры қалай болмақ? Жас адвокат күштіге қарсы тұрып, әлсізге көмектесе ала ма? Телехикаяның айтпақ ойы туралы тілші бейнематериалында. Хабарынасында тұсау кесілген қарасу телехикаясы. Айдар есімді жас адвокаттың әкесі Бектемірмен қайта табысуынан басталды. Ауқатты ақсақал бар мүлкін жалғыз ұлына мұра етпек. Алайда өзгенің байлығына көз алартқандар әке мен баланың тағдырын тасталқан етуі мүмкін. Осылай басталған сериал қоғамдағы күшті мен әлсіз арасындағы түйткілді көрсетеді. Әлдінің әлсізге жаңағы тіс батыруы, болмаса берсе қолынан бермесе жолынан деген сияқты тағдырлар өтті ғой басымыздан. Осы 30 жылдың ішінде сондай бір кезеңдерді суреттейтін телесериал. Мен сол жерде Дәуқара деген кейіпкерді сомдаймын. Енді ол Дәуқара деген кішкене ақылазал, бірақ ұрып соқ тапсырма береді, тек соны орындайтын кейіпкерді сомдадым осы жолы. Алматы облысында 2 ай түсірілген телехикая отбасы тәрбиесі мен қоғамның тығыз байланысын көрсетеді. Оқиға Бектемір әулеті мен Қасымбек атты байдың арасындағы жер дауынан басталып, шешімі жоқ шытырманға айналады. Драмалық хикаяда атыс шабыс бар, махаббат та қамтылады. Негізінде қоғам неден басталады? Отбасынан басталады. Бұрын енді сондай қағида болған. Отбасында қандай тәлім тәрбие көрсең, қоғамда соны көрсетесің. Отбасының құндылығын көрсетуге тырыстық. Баршылықта да, таршылықта да адамның қасынан табылатын оның өзі отбасы. Қарасу телехикаясы дүйсенбі жұма аралығында сағат 21:45-те көрсетіледі. Қаладан келген адвокаттың ауылдағы тағдыры туралы білгіңіз келсе, хабар арнасы қосулы болсын. Аршын Кемелжан, Эдуард Кон, Сұлтан Бейсекенов, хабар Алматыдан.